Мәжіліс депутаттары міндетті медициналық сақтандыру туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжаттың тиімділігі көп, егер ол бекісе, онда халық сапалы медицинаға қол жеткізе алады. Осы жылдың бірінші шілдесінен бастап жұмыс берушілер ай сайын ең төмен жалақының 1% сақтандыру қорына аударуы қажет. Келер жылдан бастап жарнаның көлемі 1,5% болады, ал кәмелеттік жасқа толмаған мүмкіндігі шектеулі балаға қарап отырған ата-аналар тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлеміне қол жеткізе алады. Бұған қоса жедел жәрдем көмегіне барша азаматтар тегін жүгінеді. Қатерлі ісік сынды аса қауіпті ауруға шалдыққан науқастарға да қазіргідей мемлекет тарапынан тегін медициналық көмек көрсетіледі. Өкінішке орай, әзірге сақтандыруға ақпараттық жүйені енгізу жұмыстары аяқталмады. Әр азаматтардың заң бойынша жаңа айтып кеткен еркін таңдау құқығы бар. Сол еркін таңдауға пайдалануға біз шақырып жатырмыз. Осы бір айдың ішінде 100 мыңнан астам азаматтар өздерінің еркін таңдау құқығымен пайдаланды. Жалпы бұл жұмысты жылдың аяғына дейін біз өткіземіз. Абай Мұздыбай бұрындары сауда сатықпен айналысатын, отбасылық кәсіпке ойысуды ойлап, жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы 3 миллион теңге несие алып, мал бордақылау алаңын ашты. Кейін мал соятын кешен салып алды. Қазір күн сайын аудан орталығындағы дүкенге ет жеткізіп тұрады. Үлкен көмек, көмегі бар. Тірлік істеп жатырмыз. Мал кедеті 30 бастай ірі қара ұстаймыз. Соларды жемдеп, шөптеп, байлап, сойып, базар орталық базарға апарып сатамыз. Маған әдеме жерінен Қанша кило керек? 5 кило. Аудан орталығындағы шағын дүкенде шаруаның саудасы қызып тұр. Дәл осылай былтырғы жылы ауданда 90 азамат несие алып өз кәсібін бастаған. Кәсіп бастап қана қоймай 110 адамды тұрақты жұмыспен қамтыды. Биылғы жылы бағдарламаның екінші бағытына 243 миллион теңге қаражат бөлінді. Осы 30 азамат қазіргі таңда тізімдері нақтыланып, кәсіпкерлік негізде оқытуға даярлап жатырмыз. Алла қаласа енді жұмыс жүргізілетін болады. Биылғы жылдан бастап жұмыспен қамту бағдарламасына бірқатар өзгерістер енгізілді. Үкімет қаулысымен нәтижелі жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті жаппай дамыту бағдарламасы болып ауысты. Енді өз ісін ашамын немесе кәсібін кеңейтемін деген азаматтарға 16 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген пайызбен несие берілмек. Сәбит Әлдебай, Өміртай Ыбырай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы. Қазақстанның Даму банкі өзінің несие саясатына өзгерістер енгізді. Нәтижесінде займдарды шетелдік валютада емес, ұлттық валютамен беруге басымдық жасамақ. Өткен жылы банк жалпы сомасы 277 миллиард теңге болатын 14 инвестициялық жоба мен 10 экспорттық операцияны қаржыландырған болатын. Сондай-ақ Ақтөбе рельс зауыты, Қарағанды жылу электр станциясы және оңтүстік өңірлердегі газ тарату желілерін жаңғырту жұмыстарына да қаржы бөлді. Ал биыл Астана халықаралық әуежайының жолаушылар терминалын жөндеуге, Шымкент мұнай зауытын жаңғыртуға және тамақ өнеркәсібі саласындағы бірнеше жобаны қаржыландырмақшы. Біз банк валюталық қауіп қатерлерді еңсере алмайтын жобаларды қаржыландырмаймыз. Қазақстан Даму банкін екінші деңгейлі банктермен салыстыруға болмайды. Себебі біз ірі кәсіпорындармен ғана жұмыс істейміз. Сосын берілген займдардың көлемі де аз емес. Павлодарда биылғы оқу жылы бірінші шілдеге дейін ұзартылды. Себебі ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші кезең маусымның 20-сы мен шілденің бірі аралығында өтеді. Қазір Павлодар облысында осы шараға дайындық жүріп жатыр. Өңірде 10 тестілеу пункті жұмыс істейді. Кейбір елді мекендердегі мектеп оқушылары аудан орталығы немесе қалаға келіп тест тапсырады. 2017 жылы 11-ші сыныпты аяқтайтын 3738 оқушының 71,5% тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға өтініш қабылдау 10-шы мамырда тоқтатылады. Оқу жылының ұзартылуы тек мектеп бітіретін түлектер, яғни 11-ші сынып оқушыларына ғана қатысты. Бұл партада отырып балалар сабақ оқиды деген емес. Бұл кезде жаңағы балалармен ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық жұмыстары өткізіледі. Жергілікті бюджеттен 7 миллиондай ақша беріліп отыр. Бұл ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде балаларды тамақтандыру үшін, тасымалдау үшін және жатқызу үшін. Бөлінген ақшаны игеру үшін оқу жылы солай ұзартылып отыр.
Бүгін Ұлыбритания парламенті өз жұмысын тоқтатты. Ал депутаттар заң шығарушы орган мүшелері мәртебесінен айырылды. Енді олар өздеріне берілген бірнеше сағат ішінде заттарын жинап, жұмыс орындарынан шығуы тиіс. Бұған елде маусымның 8-інде кезектен тыс сайлаудың өтуі себеп. Британ заңына сай, парламент сайлауға 25 күн қалғанда таратылуы тиіс, ал министрлер кабинеті жұмысын жалғастыра береді. Корольдіктің үкімет басшысы Тереза Мэй сәуірде парламенттен мерзімінен 3 жыл бұрын кезектен тыс сайлау жариялауды сұраған еді. Премьер-министр бұл шараның Brexit жағдайында елде тұрақтылықты сақтау үшін қажеттілігімен түсіндірді. Алдын ала сауалнама нәтижелеріне сай, саяси жарыста консервативтік партия жеңіске жетуі мүмкін. Қытайдың Гуйчжоу провинциясында салынып бітпеген темір жол тоннелі құлап, 12 адам қаза тапты. Тағы 12-сі жараланған, жапа шеккендерге қазір қажетті ем-дом көрсетіліп жатыр. Дәрігерлердің сөзінше, олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Төтенше жағдай Датан уезінде құрылыс жұмыстары жүріп жатқан кезде болды. Алдын ала мәліметтерге сай, апатқа газ жарылысы себеп болуы мүмкін. Қазір болған оқиғаға қатысты тексеріс жүруде. Есіл өзенінің деңгейі көтерілді. Теріскейде су тасқынының екінші толқыны болуы мүмкін. Мамандардың айтуынша, онсыз да ернеуінен асқан Есілге Нұра өзенінен 150 текше метрге дейін су құйылуда. Салдарынан Сергеев торабынан секундына 1800 текше метр су облыс орталығына қарай ойысуда. Бүгінде облыс бойынша әлі 221 тұрғын үй суда тұр. Мы ожидаем, что в городе Петропавловске вот он уже добавился за последние сутки на 4 сантиметра. Есіл өзені қала аумағында бір тәулікте 4 сантиметрге көтерілді. Алдағы 3 күнде одан да жоғары көрсеткішке жетуі мүмкін. Жалпы судың екінші толқыны 5 мамырға дейін келеді деп отырмыз. Одан кейін су деңгейі төмендемек. Астанадағы аялдамаларда электронды кітапханалар пайда болды. Енді кез келген адам смарт технология немесе телефон арқылы кітаптарды жүктеп, аудио күйінде тыңдай алады. Сөреге негізінен әдеби шығармалар қойылған. Игі бастаманың негізгі мақсаты жастарға қазақ жазушыларының шығармаларын кеңінен таныстыру. Ұйымдастырушылар жыл соңына дейін елордадағы 27 аялдамаға осындай электронды кітапхана ашуды жоспарлап отыр. Одан басқа әрбір көшенің атауына байланысты тақырыптық та мазмұнды да өзгерткіміз келеді. Егер Абай көшесі болатын болса, бұны Абайдың шығармаларын, Абай туралы жазылған шығармаларды, Әуезов көшесі болса, мысалы қазақ классикасының заңғар тұлғалары туралы жазылған естеліктер мен шығармаларды жасағымыз келеді. Аягөзде белгілі әнші сазгер Тұрсынғазы Рахимовтың өмірі мен шығармашылығына арналған «Сағын басқан ешара» кітабы таныстырылды. Өнер иесінің туған жерінде ұйымдастырылған мәдени шараға өкпеті қоғамдық қоры мен шәкірттері қолдау көрсетті. Кітаптан әншінің өмірі мен өнер жолы, шығармаларының тарихы жөнінде қызықты әрі танымды ақпарат алуға болады. Еңбекте әр жылдары баспа құралдарында жарық көрген мақалалар, естеліктер мен сыр сұхбаттар бар. Сонымен қатар сазгерге арналған әндер мен арнау өлеңдер де топтастырылған. Кітапқа сазгер 70 әні еніп отыр, олардың қатарында ел арасына жүрген шығармалары мен нота күйінде қалып қойған туындылары бар. Қазақ өнеріне, қазақ ән өнеріне өзінің жолымен келіп, өзінің биігін қалыптастырған адам Тұрсынғазы. Алдағы уақытта тек осы кітаппен шектеліп қалмауымыз мүмкін, өйткені оған не себеп дейсіз ғой? Түкеңнің мына кітапта нотасы жоқ, тек сөзі бар әндер бар. Ондай әндердің саны өзі 6-7. Ағаның өзі осы ортаға қайтарылғандай болып жатыр. Сағаның өзінің сөзімен айтатын болсақ, дұшпаным бар ма дейсің, қайдан білем, әйтеуір жүрген жерім сайран кілең. Бұрын ағаның көзі тірісінде ол кісі бар жерде ән айтылып, әншілер жиналатын, жалпы халықтың үлкен рухани бір азығы алады деп есептеймін. Елордада отан соғысының ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Олар салтанатты рәсімге шақырылып, арнайы дастарханнан дәм татты. Қарттар зұлматты жылдарды майдан даласында мәңгіге қалған қаруластарын бір минут үнсіздікпен еске алып, бір-біріне бастан өткен оқиғаларын баян етті. Жиылғандардың барлығының тілегі бір: отты жылдар оралмасын, бүгінгі ұрпақ тек бейбіт күнде тәуелсіз елдің туын желбіретсін. Жас балдар ондайды көрмесін, қиыншылық болмасын. Оқысын, білім алсын, азамат болсын Қазақстан азаматтары. Біздің көрегімізді көрмесін.
Алматы облысында көктемгі әскерге шақыру шарасы жүріп жатыр. Бүгін Қарасай ауданында тіркеуде тұрған жастардың бірлігі отан алдындағы борышын өтеуге аттанды. Оларды аудандық қорғаныс істер жөніндегі бөлім мамандары салтанатты маршпен сап түзеп шығарып салды. Болашақ сарбаздарға соғыс ардагерлерімен ауған жерінде қайталанбас ерлік көрсеткен қазақтың қара майоры Борис Керімбаев бата беріп ақ тілегін айтты. Сондай-ақ шара барысында әскери салада талай жыл еңбек еткен 10 қызметкер Қазақстан қарулы күштеріне 25 жыл мерекелік медалімен марапат. Әр азамат Қазақстан өзінің азаматы болғаннан кейін отанды қорғау әрқайсысы міндет деп ойлаймын. Іс-шараның басты міндеті мына келешек өсіп келе жатқан болашақ ұрпаққа отанды сүю, отанды қорғау тәрбиесін беру. Қазақстандық екі бірдей кәсіпқой боксшы Ернар Ешенов пен Александр Журавский жақын арада Англияға аттанбақша. Олар 12 мамыр күні Саутгемптон қаласында чемпиондық атағы үшін кездесу өткізеді. Атап айтсақ, бірінші орта салмақтағы Ернар Ешенов WBC Силве белбеуі үшін шотландиялық Майкл Макгурпен жұдырық түйістіреді. Ал жартылай орта салмақтағы Александр Журавский WBO European атағы үшін британиялық Стивен Даниелмен рингке шығып жұдырықтасады. Боксшылар қазір Алматыда соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. 72 кг салмақта. Осы өзіміздің мемлекетте Алматыда балуан шолақ спорт кешенінде әлем чемпион болдым. Сол кезде грузиялық боксшымен шығып белбеуімді ұтып алдым. Енді осы Англия мемлекетінде белбеуім қорғап, және тағы бір салмақ дәрежесінде белбеуге талсам.